Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз уақыттың тереңіне бойлап, Ұлы даланың ұмыт қалған тарихының бір парағын ашамыз. Бұл кезінде Қазақстанның шығысы мен орталығында билік қырған қимақтар мен қыпшақтар туралы әңгіме. Ал біздің талдауымыз бір жұмбақтан басталады. Археологтар тапқан аса бай безендірілген қабірлер кімнің сырын жасарады? Бұл жай ғана ашеке ер ме, әлде оның астында терең мағына жатыр ма? Мене бұл жұмбақтың кілті де осында. AX 9-10 ғасырлардағы беделді қимақ әйелдерінің қабірлерінен табылған жәдігерлер. Қараңызшы, бұлардың әр қайсысы нағыз өнер туындысы. Бұл тек байлықтың ғана емес, сонымен қатар ерекше бір наным сенімдің де айғағы. Ендеше, осы жер астындағы сырдың түйінін шешуге тырысайық. Бұл заттар бізге өз иелерінің өмірі, қоғамдағы орны туралы не айта алады? Бұл сұрақтың жауабын табу үшін сол әйелдер өмір сүрген әлемге сүңгуіміз керек. Яғни, қимақ қағанатының әлеміне. Олардың қоғамы қандай болды? Билік кімнің қолында еді? Алай болса, қимақ қағанаты әлеміне саяхатқа аттанайық. Оның қалай пайда болғанын және кімдерден құралғанын көрейік. Демек, қимақ қағанаты бұл 9 ғасырдың соңынан 11 ғасырдың басына дейін өмір сүрген қуатты мемлекет болған. Оның аумағы қазіргі Қазақстанның шығысы мен орталығын алып жатты, ал астанасы Ертіс жағасында орналасқан. Ойлап көріңізші, бұл көшпелі және отырықшы мәдениеттер тоғысқан, бір-бірімен араласқан мекен еді. Парсы тарихшысы Гардизидің жазбаларына сүйенсек, қағанат негізінен 7 тайпаның одағынан тұрған. Олардың ішінде Эймур, Имақ, татарлар секті ірі тайпалармен қатар, ең бастысы кейін бүкіл даланың тағдырын өзгерткен қыпшақтар да болды. Дәл осындай қуатты одақ оларға орасан зор аумақты бақылауға мүмкіндік берді. Бірақ, біздің жұмбағымызға қайта оралайық. Осы жерде басты тұлға археолог Фирая Хабибулла қызы Арсланова сахнаға шығады. Ол Қазақстан археологиясындағы алғашқылардың бірі болып, ежелгі қоғамдағы әйелдің рөлін байыппен зерттеуге кіріскен деуге болады. Дәл осы кісінің зерттеулері қимақ қуамындағы әйелдердің ерекше мәртебесін айқын көрсететін жаңалықтарға жол ашты. Оның басты идеясының мәні-маңында. Арсланованың пікірінше қабірлерінен төревитика, яғни металдан жасалған көркем бұйымдар табылған әйелдер жай ғана бай болмаған. Жоқ, олардың қоғамдағы әлеуметтік орны мүлдем ерекше болған. Типті оларды жерлеу рәсімі де басқаларға ұқсамаған. Мына суреттерге бір қараңызшы. Бұл жай ғана ашекей емес қой. Әрбір зат нағыз өнер туындысы. Олардың байлығы, алуан түрлілігі, мұның бәрі осы әйелдердің қоғамның ең жоғарғы тобына, яғни элитаға жатқанын көрсетеді. Ең қызығы олармен бірге табылған реміздік заттар. Қос бейнелері, балық мүсіндері, айдағарлар, бетперделер мен айналар. Мұның бары қандайда бір дини наным сенімдермен байланысты екенді анық. Осы рәміздерді талдай келе, Арсланова өте батыл болжам жасайды. Бұл әйелдер жай ғана ақсүйектер емес, олар ежелгі түркілердің қонарлылық құдайы Умай ананың абыздары, қызметшілер болған. Міне осы жаңалық көшпелі қоғамдар тек қана патриархалды болды деген қалыптасқан түсінікке күмән келтіреді. Сөйтсек, рухани билік әйелдердің қолында болуы әбден мүмкін екен. Бірақ белгілі болғандай, тарихта ештеңе мәңгілік емес. Қимақ қағанатының дәуірі аяқталып, далаға жаңа қожайындар келді. Бұл хронология даладағы биліктің қалай өзгергенін анық көрсетеді. Батыс түрк қағанаты құлаған соң сахнаға қимақтар шықты. Бірақ 10 ғасырдың басында кешегі одақтастары қыпшақтардың күшейіп билікті өз қолдарына алғанын көреміз. Ал бұл дәуірдің соңғы нүктесін әрине 13 ғасырдағы моңғол шапқыншылығы қойды. Сонымен, мене шешуші сәт 11 ғасырының басы. Ішкі алауыздықтан және орталық Азиядан келген жаңа көшпелі тайпалардың қысымынан әлсіреген қимақлар мемлекеті құлады. Даладағы билік толығымен қыпшақ қағандарының қолына өтті. Осылайша, дала тарихында жаңа кезең. Қыпшақтар дәуірі мен олардың улан-ғайыр иеліктерінің тарихы басталды. Деште Қыпшақ. Қыпшақ даласы дегенді білдіретін бұл атау Алтайдан Дунайға дейінгі орасан зор аумаққа ғасырлар бойы танылып келді. Қыпшақ хандығының ауқымын көз алдымызға елестетіп көрейікші. Шығыста оның шекарасы Алтай мен Ертіске дейін, ал батыста Еділ мен Оралға дейін созылды. Солтүстігі Қоланды даласы болса, оңтүстігі Сырдарияның төменгі ағысына дейін жетті. Бұл Евразияның саяси картасындағы нағыз алып көшеді. Бір қызығы, әртүрлі халықтар қыпшақтарды арқалай атаған.
Орыс жылнамаларында оларды половцы деп білсе, ал мажар деректерінде олар кумандар немесе кундар ретінде танымал. Бұл олардың бүкіл Евразиямен қамшалықты кең қарым-қатынаста болғанын жақсы көрсетеді. Ал енді ең маңызды қорытындыға келейік. Қыпшақтар ғасырлар қойнауында жоғалып кеткен жай ғана бір халық емес. Олар қазіргі қазақ халқын құраған негізгі компоненттердің біріне айналды. Олардың тілі, мәдениеті, мұрасы, мұның бәрі қазақтардың тарихы мен бүгінгі бірекелігінің ажырамас бөлігі болды. Сонымен біз кемактар мен қыпшақтардың тарихын өте қысқаша шолып өттік. Олардың өрлеуін, құлдырауын және қалдырған мұрасын көрдік. Бұл бізде соңғы сұраққа жетелейді. Осы дала империяларының мұрасы бүгінгі Қазақстан үшін қандай маңызға ие? Менің ойымша бұл сұрақ төңгелегінде әркім ойланып көргені жөн.